Атыраудағы көпқабатты үйлердің жертөлесінен есірткі зертханасы табылды. Күдіктілер деструктивті діни ағым өкілдері. Олар тыйым салынған өсімдіктерді жылжайда күтіп баптаған. Есірткі өсірумен айналысқан теріс діни ағым өкілдерін экстремизмге қарсы іс-қимыл басқармасымен Арлан арнайы жасағы бірлесіп ұстады. Күдіктілер 34 пен 35 жас аралығындағы Атырау қаласының 3 тұрғыны. Олар қала ішіндегі жертөледе алдымен есірткі өсіретін жылыжай жасақтаған, өсімдіктерді баптауға арнайы жарық, жылу, ауа алмастыратын құрылғылар орнатыпты. Жылыжай ішінен 17 түп қара сора бұтасы тәркіленді. Күдіктілердің үйін тінту кезінде діни әдебиеттер, есірткі пайдаланатын құралдар мен суық қарулар табылды. Үш күдікті анықталып ұсталды. Барлығы да Атырау қаласының тұрғындары. Қазір бұл күдіктілерге қатысты қылмыстық кодекстің 300-ші бабы және 297-ші баптары бойынша тергеу амалдары жүргізілуде. Аталған азаматтардың барлығы уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды.